505 емдеуісі білім алушылары ашық микрофон атты сұхбатымызды бастаймыз. Осы уақытқа дейін қандай кітаптар оқыдыңыз және өзіңізге қатты ұнаған бір кітапты айтсаңыз? Енді осы уақытқа дейін анау балалықтан бастап қарайтын болсақ, біздің заманымызда негізінде осы кітаппен ғана өмір сүрдік қой. Қазіргі сендердің замандары емес, телефонға, гаджетке жабысып мысалы соның ішінен қарап жаңалықтың бәрін біз газеттерден, журналдардан, тек кітаптан ғана алатынбыз. Сондықтан бала кезімізден бастап енді менің атым Қожаны Бердібек Соқпаевтың, содан кейін жаңағы Әзілхан Нұршайыптың Махаббат қыз қымыздар, сосын Бейірғата келгенде мектептен бастап міне Абай жолын оқымаған қазақтың баласы жоқ шығар деп ойлаймын. Міне қазір тағы да алып анау мектептегінені қайтадан бір қайталап көріп қояйыншы, Абай атамыздың өмірбаянын қалай жаңағы деген деп. Содан кейін мына керемет жақсы жазылған осы біздің Баққожа Мұқайдың Жалғыз жаяу деген кітабы бар. Мына біздің қазақ халқының басына түскен анау 16-17 жылдардағы 38 жылдардағы дәуірдің соңында қазақтың қайтып тұрып жаңағы жан жаққа қашқанына шығыста отырған алуан елдің қалай Қытайға өткенін соның бәрі сол жаңағы Жалғыз жаяуда жазылады. Одан кейін Шерхан Мұртазаның Қызыл жебе деген кітабы бар. Осы уақытқа дейін оқыған кітаптар арасындағы ең ұнаған кітапты берсеңіз. Мен осы уақытқа дейін көптеген кітаптар оқыдым, соның ішінде Шерхан Мұртазаның Қызыл жебе атты кітабы сіздерге де оқуға кеңес беремін. Осы уақытқа дейін оқыған кітаптарыңыздың арасында өзіңізге қатты ұнаған кітапты айтып берсеңіз. Маған ұнаған кітаптардың ішіндегі негізі бала кезден оқыған кітаптар бар ғой, мектеп оқып жүрген кезде, бірақ қазіргі қоғамға сай, заманға сай Малика Бегайдардың да кітабын оқыдық. Ең қатты ұнағаны маған Сайын Мұратбектің Жабай алма кітабы ұнады. Өте қызық. Осы уақытқа дейін қандай кітап оқыдыңыз? Соның ішіндегі ең ұнайтын кітапты айтып бере аласыз ба? Осы уақытқа дейін Абай жолын оқыдым, авторы Мұхтар әуезов, өте ұнады сол кітап. Сіз осы уақытқа дейін қандай кітаптар оқыдыңыз және ең ұнайтын кітаптарды айтып бере аласыз ба? Мен осы уақытқа дейін біраз кітап оқыдым, олардың ішінде Қажылы таяқ кешу, Сәкен Сейфуллиннің кітабы, ол кітап өте қызықты және сол кітапты оқуға кеңес беремін. Біздің Тұран рысқұл, оны енді оқымасқа болмайды. Неге? Өйткені біз осы Талғар өңірінде өмір сүріп жатырмыз. Тұрар деген атамыз осы Талғардың Насфалдатсай деген өңірі бар, жаңағы сай бар, сол жерде негізген екен, өмір сүрген екен. Ол осы Талғар қаласының тумасы, Талғар жерінің осы жерден туып өсіп кейін әкесі түрмеде жатқанда жаңағы түрменің бастығының бала шағасын ары бері мектепке таситын атарбасын айдап сол жерде сол бала шағамен бірге жүріп жаңағы білім алып одан кейін жаңағы әкесін соқтырып жібергеннен кейін меркеге барып меркеде оқып меркеден ары қарай Қырғызстанға барып жаңағы техникум оқиды екен. Одан кейін Ташкентке барып институт оқиды, кейін барып бүкіл осы жаңағы кеңес үкіметінің екінші басшысы болып Сталиннің жанында жүреді Тұрар рысқұл. Сондықтан анау жетім кішкентай кезінен өскен керейдің жаңағы жетім бала сондай жаңа деңгейге дейін жетіп үлкен жаңағы лауазымдық қызмет атқарады. Сондықтан еңбектеніп, өзінің еңбегінің арқасында еңбектеніп сауат ашқан адам ешқашан жерде қалмайды деп айтамын мен әрқашан да. Иә, сондықтан сіздерге де айтатыным, әрқашан да мына кітап деген ауыздарынан кетпеу керек, осы кітапты оқу керек. Бұл кітаптан біз тек қана өзімізге ғана мағлұмат алмаймыз, анау ата бабамыздың қандай жаңағы жол өткен, қандай жаңағы заман кешкен бүкіл тарихымыз осы кітапта жазылған біздің. Осы кітап. Осыған дейін оқыған кітаптарыңыздың арасында өзіңізге қатты ұнаған кітапты айтсаңыз. Маған ұнаған кітап ол Роза Мұқанованың Мәңгілік бала бейнесін кітабын осы сізге оқуға кеңес беремін. Осыған дейін оқыған кітаптарыңыздың арасында өзіңізге қатты ұнаған кітапты айтсаңыз. Бұлда Шефердің қаржылық еркіндік ақпарат жол кітабы. Бұл кітапта Талғат Салбайұлы есейтуге
әрі жұмысы қазақтарға кеңес береді кітап. Бұл кітап оқылымда болған соншалықта әртір әлемнің 20-дан астам тілде аударылған екен. Осыған дейін оқыған кітаптардың арасында өзіңізге қатынаған кітапты айтсаңыз. Бауыржан Момышұлының «Ұшқан ұя» кітабы өте қызықты, сіздерге де оқуға кеңес беремін. Осы уақытқа дейін оқыған кітаптардың арасында ең мына кітапты айтып берсеңіз. Осы күнге дейін көптеген кітаптар оқыдым, соның арасында әпке романы Дулат Исабековтың кітабы, сіздерге де оқуға кеңес беремін. Өзімнің еңбегімнің арқасында сондықтан еңбектеп сауат ашқан адам ешқашан жерде қалмайды деп айтамын.